бүгін шарасыз ұры қашып құтыла алмайтын ақылды үйде қамалып қалады фильм зәулім ғимараттарға толы қала орталығының панорамалық көрінісімен ашылады содан кейін камера осы көп қабатты үйлердің бірінде орналасқан пентхаусқа ауысады ол таза және ішінде ешкім жоқ болып көрінеді осы уақытта радио дыбысымен бірге тікұшақ дыбысы үздіксіз ауада жаңғырады кері санақ аяқталып жатқанда басты кейіпкер шебер үй бұзушы немо шатырға қонады ол күзет торын шебер қиып пентхаусқа кіреді терминалды небәрі жеті минутта өшіреді немо құлшыныспен пәтерді оның сәнді бұйымдары мен өнер туындыларын тонауға кіріседі бірақ ол танымал австриялық суретші игтің автопортретін таба алмайды оның жоспары сәтсіздікке ұшырайды шейла радио арқылы сыбайласымен кеңеседі немо шедеврді бейне орнату бөлмесін іздейді бірақ шедеврді таппайды немо не болса да ол жамен қашуға бел буады дегенмен қауіпсіздік бөлмесіндегі ақаулық пен қате енгізілген код дабыл қағып немоның шығу жолын жауып тастайды немоның серіктесі полицияға ұсталмауға тырысады дүрбелеңге түскен ора сиренаның дыбысын өткізбейтін әйнек есікті сындырмақ болады бекер ол терминалды бұзуға тырысады бірақ оның күш жігері пайдасыз болып шықты немо жыпылықтаған шамдарды бұзады құлағын жауып қатты дыбыс азаптауларын тоқтату үшін динамиктерді іздейді де оларды сәтті өшіреді ол полицияның әлі келмегеніне ойланып қалады кең пәтерді аралап жүрген немо сәнді декорға таңданады күрделі ойып жасалған есікті кездестірген ол қалтасынан пышақпен оны ақырын және абайлап ашуға тырысады дегенмен ол жасалынды интеллект үй температураны қатты көтерсе де өз әрекеттерін жалғастыруда содан кейін нема тоңазытқышты тексереді виртуалды ассистент оның бос екенін және оны қайта азық түлікпен толтыру қажет екенін еске салады Нема диванға жатып радио арқылы серіктесімен байланысуға тырысады ешқандай жауап алмаған ол тоңазытқыштан арақ көгерген печенье қара уылдырық алып бейнебақылау жүйесіндегі кабельдік арналарға қосылған ақаулы теледидардың алдында отырып серігеді экрандардың бірінде күзетші немоның назарын аударады үй иесінің жатын бөлмесінде түнеп болған немо тікұшақтың дыбысынан оянады жүрегінде құтқарылу үміті оянады Шына есікке қарай жүгіріп террасада торға түсіп қалған көгершінді байқады жылыжай ішіндегі уақытша көлде жуынғаннан кейін немо радио арқылы серіктесімен байланысуға және телефон соғуға тырысады біраз ол телефонның тіпті иесінің жұмыс компьютерінің де ажыратылғанын көреді қазақстанға іссапарға қалдырылған компьютер жұмыс істемейді немо жуынатын бөлмеге бару және көгерген апельсиндерге таң қалу сияқты қарапайым нәрседен ләззат алу арқылы қамаудағы жағдайын жеңілдетуге тырысады ол тіпті цитрус жемістерін әйнекті сындыру үшін пайдаланады бірақ бәрі сәтсіз аяқталады төбеде ашылуы немесе сынуы мүмкін кішкентай терезені байқайды да ақылсыздыққа келетін кез келген әрекетті болдырмай жиһаздан мұнара салады жуынудан үзіліс кезінде оған кенеттен бір ой келеді өсімдіктер арасында жылыжайды зерттеп жүріп ол көмілген бау бақша шлангісін табады өкінішке орай басқа су жүйелері сияқты ол да шөлді қандыра алмайды көңілсіз қалған ұры тоңазытқыштың мұзын сорып басқа шешім табуға бел буады нема орындықтарды сындырып батылдықпен көтерілуді көздеп өзінің уақытша құрылымын шүберекпен күшейтеді ол білікті альпинист сияқты тұрақсыз құрылысқа көтеріледі бірақ терезеге сәл ғана жетпей құлайды ол төмен түсіп жаңа жоспар құруға мәжбүр болады осы уақытта ақылды үй бақылау камераларын іске қосады нема камерадан қызметші қыздың жұмысын аяқтап кетіп бара жатқанын көреді үмітсіз адам температураны салқындату үшін термостатты реттеуге тырысады бірақ ол басқа қиындықтарға тап болады климатты қадағалап азық түліктің аздығынан басқа ол консервілерді ашқышсыз ашуға тырысады және қолын кесіп алады кейінірек немо ашық тоңазытқыштың ішіндегі ыстық пен шөлден құтылуды іздейді бұл үйде ойнайтын макаренаның көңілді әуенімен бірге түнде есік тым ұзақ ашық қалғанын еске салады консервілерді жыртып ашып ол демалып жаңбырдан ағаш түбінен паназ деген көгершінді байқайды тордан құтыла алмаған құс қақпанда қалады тапқыр кейіпкер ет пен консервіленген ит тағамы сақталатын мұздатқышты ашады дәл осы кезде жылыжайдағы спринглер жүйесі автоматты түрде іске қосылады судың құйылған дыбысы естіледі мүмкіндікті пайдаланып шөлін қандыру үшін спринглерге асығады және импровизацияланған душтан ләззат алады пентхаус тұтқыны қашу жолын іздеп перделерді жыртып төсектерді төңкеріп жатыр ол үй қабырғалары сияқты берік болып көрінетін құтқару мұнарасын күшейту үшін барлық материалдарды пайдаланады түннің ыстығынан шаршаған ол дәптеріне сурет салып камералар арқылы жасмин есімді қызметші қызды бақылайды ол оның алдыңғы есіктің арғы жағында екенін түсінеді Немон шу арқылы оның ойын бөлгісі келдібірақ құлаққаптың кесірінен ол ештеңе естімеді лифт арқылы төменге кетіп бара жатты нема смарт үйдің климаттық бақылауды салқындатқыш режимге ауыстырғанын бірден байқамайды сынған темірдің күтпеген жерден температураны өзгертетінін білетін ол салқын ауаның екпінін ұнатады келесі күні таңертең мұқият қойылған тостағандарға су толтырады бұл оны уақытша шөл мәселесін шешеді шөлді қандыру үшін ол жиналған суды бөтелкеге ауыстырып тағы бір екі күн сумен қамтамасыз етеді тіпті бір кездері ашуға тиетін макарена оған керемет музыка сияқты естіле бастайды нимо кең пәтердің бөлмелерін зерттей бастайды бұл кезде соқ вазаны сындырып алады ол қорғаныш көзілдіріктердің сынықтарымен шүберектермен және шығармашылық қорлаулармен қаруланады ол өзінің қауіпсіз екендігі сенімді болады да мұнараның жоғарғы жағындағы терезе жақтауын кесуге кіріседі келесі күні немо тамақ әзірлеп жатқанда көңіліндегі тыныштық пен үмітсіздікті жеңілдету үшін өзімен сөйлеседі түскі ас кезінде ол жергілікті жұмысшыларды камералар арқылы бақылап олармен ескі достарындай сөйлеседі бұл процесте ол жасминнің терезе жақтауын жөндеп жатқан адаммен сөйлесіп жатқанын көреді немо қатты бекітілген гайкаларды босатуға тырысады немо телескоп арқылы алыстағы қаланы бақылап отыру арқылы өзіне тыныштық табады температура төмендеген кезде ора басқару терминалын жөндеуге тырысады үйдегі температура өзгертілгеннен кейін ол көрпе астында ұйықтауға мәжбір болады күндер терезе жақтауларын кесу және зергуден зардап шеккен ол камералар арқылы тұрғын үй кешенінің қызметкерлерін қараумен уақытын өткізеді немо үшіп сғанан тіпті айнектің арғы жағында қамалған көгершінмен сөйлеседі ол құстан саябаққа ұшып көмек сұрайды бірақ ол шығатын тесікті таба алмай қиналады нема сонымен қатар қабырғадағы суреттерді ойнақылап өңдеп бейнеленген адамдарға көзілдірікпен мүйіз қосып бесінші сынып оқушысының бұзықтығын жасайды кейінірек гардеробқа кіргеннен кейін кейіпкер қабырғаның артындағы жасырын көпені табады ішінде ол шейланың құпия автопортретін және кеудесінде кітабы бар пәтер резенке резеңке табады бұл кітап уильям блейктің жұмақ пен тозақтың үйленуі кітабының көшірмесі болып табылады оны ақынның өзі әзірлеген сияқты жасырын қазынаны алып нема пәтерге оралады және жансыз көгершінді оның серігін және бақытсыздықтың символын байқайды кешке ол жасминнің есігінің сыртындағы алаңғайда демалып жатқанын көреді де шу арқылы оның көңілін аулауға тырысады бірақ оның шуылы қалың есіктен естілмей. көңілі түсіп төсекке жатып қалады түсінде ол пәтер иесі ұйымдастырған көрмеге қатысады олар достарымен әңгімелесіп шейланың суреттерін талқылайды алайда нема қонақтардың арасынан жасминді байқаған кезде оның назары басқа жаққа аударылады үй иесі өзінің қиямет күнін жариялаған кезде басқа адамдар қараңғыда жасырылған бет жүзсіз адамдар болып қалады нема одан сайын алыстап қараңғыда жарқыраған баспалдақпен көтеріліп таң атқанда оны пентхаус түрмесі оятады нема орындықты сындырады және терезені ұстап тұрған гайкаларды бұрап алу үшін оның аяғынан кілт тәрізді құралды қиып алады өкінішке орай бұл идея сәтсіз аяқталды өйткені гайкалар ағашқа қарағанда күштірек ал темір ағаш құралды жай ғана сындыра салады көңілсіз аштық пен моральдық тұрғыда шашыраған тұтқын аквариумнан балықты ұстап алып оны жеп қояды басқа не істерін білмей бетон қабырғаларға көмірмен сурет салып өз өзіне әзіл қалжың айтады бұдан шаршаған ол оны көптен күткен еркіндігінен ажырататын бірнеше бекіткіштерді сәтті бұрап алып берік кілт жасайды уақыт өткен сайын орындықтар аяқтарынан айырылып тамақ азайып қабырғаға салған ақ қара суреті кеңейеді ерікті тұтқын оның ауыр жұмысы мен азаттық жолын бейнелейтін әр түнде жататын уақытша құрбандық үстелін салады қабырғалық кескіндемемен бірге олар бір тұтас композицияны құрайды ақыр соңында климаттық бақылау жүйесі жылуды күшейте отырып жылытуға қайта ауысады немо нәзік экожүйені біртіндеп бұзады кептірілген бассейнді дәретхана ретінде пайдалануға мәжбүр болады өйткені канализация жүйесі сусыз жұмыс істемейді үмітсіздікке ұшыраған ол ән айтады киінеді терезенің тағы бір гайкасын бұрап жатқанда оның қырағылығы әлсірейді ол кенет тепе теңдігін жоғалтып мұнарадан құлап аяғын сындырып алды құтқарылуға кішкене қалғанда ол қалған азық түліктерін жеп тастайды жараланған немо терезенің сыртында жайнап тұрған гүлдерді бақылайды ол басын бұрып таң қалып экраннан шығып кеткен форма киген жасминді көреді жасмин жақындап қасына отырады оның ерні немоның бетіне жақындайды бірақ ешқашан жанаспайды бұл жай ғана қайғының кесірінен туған галлюцинация болып шығады жасмин тек кейіпкердің қиялында ғана болады немо аяғының жазылуын шыдамдылықпен күтеді айна алдында тұрған ол кенет оның артында иесінің пайда болғанын байқайды қарт кісі орының басын раковинаға күшпен ұрады нема еденде қан қан бетімен оянады ол бұны жалғыздықпен зеріккендіктің кесірінен пайда болған галлюцинация екенін түсінеді жерге жатқан кезде кенеттен көзі қырандай өткір болып күтпеген жерден төбедегі өрт дабылының датчиктерін байқайды нема ол ұлғайтқыш әйнекті алып физика заңдарын күнді және қисық линзаны қолдана отырып ол отты тұтандыруға тырысады отты жағып отты сенсорға жақындатады өрт сөндіру жүйесі іске қосылады өрт сөндіру жүйесі су тасқынын тудыратындай үлкен көлемде су шашады нема оның атымен аталған балыққа ұқсайды суды кезіп жүреді одан кейінгі көрініс терезенің сыртында жауған қарды бейнелейді қар жерді таза үлпілде көпеге орайды нема үй иесінің қызын итімен бірге көреді оның портреті бөлмелердің біріндегі қабырғада ілулі тұр кейіпкер әсемделген алтарға жақындайды да гайкаларды әдемілеп тізіп шығады ол әуенді ақырын шырылдатып өз туындысын қастерлейді кейін үй иесіне хабарлама жазады ол өз хабарламасында үй ішінде болған барлық оқиғалар үшін кешірім сұрайды және метафоралық тауға баяу көтеріліп су тасқынынан үш өнер туындысын сақтағанын хабарлайды нема гайкалардан шешілген терезенің құлағанын көреді содан кейін камера ұрының бар екендігінің дәлелі болып табылатын кладтер департаментіне қарай бұрылады бұл кішігірім қылмыскер өлетін бірақ саналы суретші ретінде қайта туатын тау ретінде қызмет етеді дәл осы кезде фильм аяқталады